15 жас құйын қуған желменен тең. Бір жолы қырғыз Қызылым қарт Жиреншеге кездесіп қалып: «Шешен, сізден сұрайын деген бір жоғым бар еді. 15 лақ, 25 серке, 35 орақ, 45 қылыш, 55 егеу, 65 арқан, 75 шідер жоғалттым. Осыған құлағдар болыңызшы», – дейді. «Жарайды, – дейді Жиренше шешен. – Жоғыңыздың жөнін айтып берейін, өзіңіз тауып алыңыз. 15 жас құйын қуған желменен тең, 25 дауыл ұрған перімен тең, 35 ағып жатқан селменен тең, 45 аю аспас белменен тең, 75 көңілің жерменен тең, 80-де селкілдеген шал боларсың, өлмесең де қор боларсың, 100-де дүниеден күдеріңді үз, өлмесең де өліден кем боларсың», – дейді. «Әттеген-ай, өзіме 25-тегі жігіттей едім, көңілімнің жердей болғанын қарашы, бекер-ақ сұраған екенмін», – деп, сонда Қызылым қарт жантая кетіпті.